Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен Жұбан Молдағалиев атындағы облысы ғылыми әмбебап кітапхананың 150 жылдығы қарсаңында өңірде бірнеше ауқымды шара өтті. 21-ші Жұбан оқулары байқауы қорытынланды. Биылғы байқаудың бас ерекшелігі батыс аймақтан жиналған жас кітапханашылар қатысты. Атамекен өнер ордасында ақжай қаламгерлері ашық алаңда бас қосып, қазақ әдебиетінің жай-күйі төңірегінде әңгіме өрбітті. Сондай-ақ мерейтой аясында облыстық кітапхана тәуелсіздік жылдарында атты жинақтың тұсаукесері өтті. Қос мерейтойға арналған шаралардың ішіндегі ең ауқымдысы Жұбан оқулары аймақтық байқауы. Зияткерлік сайыс Қазақстанның халық жазушысы, КСРО және Қазақстан мемлекеттік сыйлықтарының лауреаты, Қазақтың ақиық ақыны Жұбан Молдағалиевтің есімін иеленген облыстық ғылыми әмбебап кітапхана қабырғасында 2000 жылдан бері тұрақты түрде ұйымдастырылып келеді. Биылғы 21-ші Жұбан оқуларының басты ерекшелігі байқауға 17 мен 35 жас аралығындағы жас кітапханашылардың қатысуы. Жалпы байқау бірінші туры онлайн форматта өтті. Бұнда біздер жаңағы Жұбанның бір өлеңі мәнерлеп оққан видео жолдады. Сонымен қатар Жұбанның шығармашылығын оқырмандарға жеткізетін бұл кітапханашылар. Сондықтан екінші жаңағы талабымыз біздің Жұбанның шығармашылығын насихаттайтын бір кітапханалық жұмыстың формасын сұрадық. Ол да видео түрінде жолданды. Сонымен қатар жаңа бір мақала сканерленген вариантын салуға тиісті болды. Осы талаптарды орындаған жас мамандардың арасынан 10 адам іріктелініп алынып, осы интеллектуалдық сайыс түрінде өткізіліп отыр. Өңірдегі эпидахуалға байланысты онлайн форматта өткен байқауға Батыс Қазақстан, Атырау, Ақтөбе және Маңғыстау облыстарынан 30-дан астам жас кітапханашы қатысты. Аймақтық байқаудың ақтық кезеңіне 10 қатысушы іріктеліп алынды. Солардың бірі Ақтөбе облысы Байғанин аудандық орталықтандырылған кітапханасының қызметкері Малика Айдынғали. Үздік ондығына іліккеніме қуаныштымын. Осы байқауға өзім Ақтөбеден арнайы келіп отқандықтан ақынның 1866 жарық көрген түсімде көрдім Анажан өлеңін оқыған болатынмын. Осындай қатысушылар барда ешқашан өгіншең өмірдің өлеңдері ешқашан таусылмайды дегіміз келеді. Біз осы жарысқа қатысқанымызға өте қатты қуаныштымыз. Мерейтойлық шара Атамекен өнер ордасындағы ақжай қаламгерлерінің бас қосуымен жалғасты. Су жаңа мәдениет сарайындағы келелі кеңеске өңірдің мәдениеті мен әдебиетіне өлшеусіз үлес қосып жүрген зиялы қауым өкілдері, ұлт руханиятын түгендеп жүрген танымал тұлғалардан бөлек ұлттық академиялық кітапхана мен ұлттық кітапхананың басшылары, өзге де облыстық кітапханалардың директорлары қатысты. Ашық алаңда қаламгерлер қазақ әдебиетіндегі дәстүр мен жаңашылдық, ақын жазушыларды қолдау, әдебиеттің ең үлкен әрі маңызды арнасы балалар әдебиетін дамыту, өзге де шешімін күтті мәселелер төңірегінде еркін сұхбат құрды. Күлі алаштан, барша облыс орталықтарынан руханияттың жанашырлары келіп отыр мында. Жалпы біздің кітапқана үлкен-үлкен ауқымды маңызды істерді атқарды. Күні бүгінге дейін және атқара бермек, оқырмандар атынан, қаламгерлер атынан мен сенімдімін кітапқана ұжымына. Үлкен толағай табыстар тілеймін. Жұбан атаның арбағы жиреп жебесін. Бұл кітапқана тарих, бұл кітапқана ғибрат, бұл кітапқана парасат. Ашық алаңда ақын жазушылар кітапханалардың ұлт руханиятын түгендеудегі рөлі туралы пікір алмасты. Жұбан шығармашылығын жастарға насихаттау, кітапханалармен шығармашылық байланысы туралы әңгімелеп, қалам күшін ел игілігі мен халық бірлігіне жұмсайтындықтарын ортаға салды. Өздеріміздің жергілікті ақын жазушыларымыздың кітаптарына келіп осы кітапханаға тарту етіп атырмыз. Сонымен қатар өзіміздің жұмыстарымызды айтып бір-бірімізбен іс тәжірибе алмасып атырмыз. Ол біз үшін үлкен дәреже қазіргі жағдайда пандемиядан кейін. Сондықтан да барлық әріптестерімізге жалпы кітап сүйер қауымның бұл үлкен мерекесі деп айтамыз. Жұбан ақын атындағы рухани орданың 150 жылдық торқалы тойына орай облыстық кітапхана тәуелсіздік жылдары атты жинақ жарық көрді. Тәуелсіздік жылдарындағы кітапханамыздың тарихы, кітапханамыздың жеткен жетістіктері, кітапханадағы жаңашылдықтар, еліміздің дамуына кітапхана саласының қосып жатырған үлесі туралы бұл кітапта баяндалады. Бұған дейін де кітапхананың 140 жылдық мерейтойына кітапхана және уақыт деп аталатын кітап жарық көріп еді. Енді бұл осы тәуелсіздіктің 30 жылы ішіндегі кітапханадағы жаңашылдықтарды туралы айтылатын кітап.
Жинақтың тұсаукесерінде облыстық кітапхананың бір топ қызметкері мерейтойға орай Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің, Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасының, облыс әкімінің алғыс хаттарымен және Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасының Қазақстанның құрметті кітапханашысы, кітапхана ісінің үздігі, кітапхана ісінің ардагері төсбелгілерімен марапатталды. Егемен елмен бірге тәуелсіздіктің 30-шы белесіне көтерілген облыстық кітапхананың келешек ұрпақты рухани теңіздің тұнық тұңғиығына сусындатып, мәдениет пен білімге, жанашырлық пен жаңа шылдыққа тәрбиелей беретініне сенім мол. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.